Ел аумағында алкоголь өнімдерін қаңылтыр және полиэтилен ыдыста сақтап сатуға тыйым салынады. Бұған сыра мен қызулығы төмен ішімдік түрлері жатпайды. Заң орындалмаған жағдайда айыпты тұлға әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Тақырыпты тілшіміз толықтырады. Ел аумағында ішімдікті қаңылтыр ыдыста саудалауға тыйым салынған. Бұл жайында алкоголь өнімдерін және этил спиртін өндіруді мемлекеттік реттеу туралы заңының бірінші бабы 14-ші тармақшасында жазылған. Аталған шектеудің сыра мен қызулығы 12 градустан төмен арақ өнімдеріне қатысы жоқ. Осы жерде айналым деп экспорт, импорт, сатып алу, сақтау, көтермелеп және бөлшектеп сату болып табылады. Заң талабын елемегендер жауапқа тартылады. Сонымен бірге әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 160-ші бабының 3-ші бөлімінде қаңылтыр ыдыста зат белгісі жоқ шөлмектер мен және пластикалық ыдыстар мен алкоголь өнімдерін айналдырған үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылғанын ескертіп өтеміз. Заңды орындамаған жеке тұлғалар 50, жеке кәсіпкерлер мен заңды тұлғалар 150 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Талапты ірі кәсіпкерлер ескермеген жағдайда оларға 600 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салу қарастырылған. Риат Шони, Бақыт Садоқасов, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.